Армысыз көрермен, бірінші Қарағанды телеарнасында жаңалықтар студияда Айжарқын Аспандиярқызы. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Қарағандыда тағы бір заманауи ферроқорытпа зауыты мен агломерациялық фабрика пайда болады. Екі нысанның жалпығына 37 миллиардтан астам теңгені құрайды. Елімізде коронавируспен ауырғандардың саны көбеймесе азаймай тұр. Бір тәулік ішінде облыста 34 адам вирус шықтырды. Төтенше жағдайлар басқармасының мамандары жергілікті полиция қызметкерлерімен бірлесіп пиротехника жедел профилактикалық іс-шарасын өткізді. Отты бұйымдарды рұқсатсыз сатқандарға әкімшілік жаза қолданылатынын ескертеді. Саран қаласында автобус шығаратын Қазтехна зауыты жұмысын бастады. Нәтижесінде мыңнан астам жаңа жұмыс орны пайда болады. Жобаның құны шамамен 23 миллиард теңгені құрайды. Өндірісті іске қосу Қазақстан Республикасының премьер-министрі Асқар Маминның қатысуымен өтті. Жана кәсіпорын қысқа мерзім ішінде бұрынғы РТБ зауытының аумағында салынды. Жобаны іске асыру моны қаладағы индустриялық аймақты жаңғыртуға ықпал етеді және өңірде жаңа бағытты дамытуға мүмкіндік береді. Жылды қуаты 1200 автобус пен электробус, сондай-ақ 500 бірлік арнайы техника шығаруға қауқарлы. Зауытта дәнекерлеу, бояу, құрауыштарды шығару, сондай-ақ техниканы сынау және тексеруге арналған тректі іске қосу қарастырылған. Реконструкция старого завода РТИ. Бұрынғы РТБ зауытының үйжайлары қайта жаңартылды. Өндіріс орындары қалпына келтірілді. Жабдықтарды монтаждауда дайындадық. Қазіргі уақытта штатқа 100 жұмысшы қабылданды. Олардың көпшілігі Саран қаласының тұрғындары. Мамандар оқудан өтті. Автобустарды әрі торапты құрастыру басталды. Ютонг маркалы автобустар барлық континентте 30-дан астам елде пайдаланылады. Техника қоғамдық тасымалдау саласындағы барлық әлемдік сапа стандарттарына сәйкес келеді. Автобустар мүмкіндік шектеулі жандарға арналған арнайы пандустармен, орындармен, электронды билет беру және бақылау жүйесімен жабдықталған. Полным ходом обновление автобусных парков. Республиканың барлық қалаларында автобус парктері жаңартылып жатыр. Біздің зауыт ойластырылған барлық жоспарларды жүзеге асыруға және заманауи техниканы ұсынуға мүмкіндік береді. Саран қаласындағы зауыт бірінші кезеңде қалалық, қалааралық және мектеп автобустарын шығаратын болады. Сондай-ақ электр автобустарын өндіру жоспарланған. Келесі кезеңде ауыр жүк техникасын құрастыру басталады. Екінші кезекті іске қосу 2021 жылға белгіленіп отыр. Жобаның құны шамамен 23 миллиард теңгені құрайды. Толық қуатқа шыққан кезде мыңнан астам жаңа жұмыс орны ашылады. Айжарқын Сейсен, Дастан Шайнин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда тағы бір заманауи ферроқорытпа зауыты мен агломерациялық фабрика іске қосылады. Жоба бизнестің жол картасы 2025 бағдарламасына енгізілген. Кәсіпорынның өндірістік қуаты жылына 57 мың тонна ферроқорытпаны және 240 мың тонна агломератты құрайды. Бүгінде екі нысанның құрылысы қарқынды түрде жүргізіліп жатыр. Жалпы құны 36,8 миллиард теңге. Қазақстан Даму банкінің қаржыландыру сомасы 29,6 миллиард болса, Қазкарбон жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің меншікті салым сомасы 7,2 миллиард теңгені құрайды. Қазақстан Даму банкінің кредиттік қаражаты құрылыс монтаждау жұмыстарына және жоғары технологиялық жабдықты сатып алуға бағытталатын болады. Доля казахстанского содержания в продукции нового завода будет 100%. Жаңа зауыт өнімдерінде қазақстандық қамту үлесі 100% құрайтыны өте маңызды фактор. Әлемдік жоғары сапа талаптарына сәйкес келмейтін өндірілетін өнім толығымен экспортқа бағдарланады. Негізгі тұтынушылар ақш, Еуропа, Жапония, Корея, Түркия және тамады елдері болады. Осыған байланысты аталған жобаны іске асыру еліміздің экспорттық әлеуетін арттырып қана қоймай, ұлттық экономиканың дамуына үлес қосады. Жаңа зауыттың құрылысы шеңберінде индустрия 4.0, экономиканы технологиялық жаңғырту және өнеркәсіпті цифрландыру бағдарламасының барлық параметрлеріне сәйкес келетін әлемдік технологиялық әзірлемелерді қолдану және жаңа жабдықтарды орнату жоспарланған. Өндіріс процесі толығымен автоматтандырылады.
Жобаның бірегейлігі зауыт экологиялық таза болатындығында, өндіріс процесінде мұнда ауан ластымайтын газ тазарту жүйесі қолданылады және қалдықтардың пайда болатын азайту, әрі оларды қайта пайдалану қағидаттарының арқасында қоршаған ортаға ең аз әсер етеді. Зауыт құрылысы кезеңінде 1000-нан астам жұмыс орны құрылады. Ал құрылыс аяқталғаннан кейін 400 отандасымыз тұрақты жұмыспен қамтамасыз етіледі. Бұл ретте бізде осындай зауыттарды салу тәжірибесі бар екенін атап өткім келеді. Осындай ауқымды жобаны іске асыру ел президентінің инвестицияларды тарту және осы саладағы еңбек өнімділігін артыру жөніндегі тапсырмаларын орындауға тікелей ықпал етеді. Әжірқын Сейсен, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Қазақстанда COVID-19 инфекциясы өршіп келеді. Атап айтқанда, бір тәулік ішінде 739 жаңа жағдай анықталды. Оның ішінде Елордада 109, Қарағанды облысында 34 адам жаңадан жұқтырған. Аймақтағы эпидемиологиялық жағдай туралы өңірлік коммуникациялар қызметінде өткен брифингте айтылды. Қарағандыда пандемия басталғаннан бері 4100 адам коронавируспен ауырған. Олардың 90%-ден астамы сауығып кетті. Желтоқсан айының 21-інде 271 жағдай тіркелді. Брифинг барысында осындай деректерді қала әкімі Ермағанбет Бөлекбай баяндап берді. Ол Қарағандыда эпидемиологиялық жағдай тұрақты деп мәлімдеді. В режиме готовности в городе имеется 17 стационаров. Қаламызда COVID-ке қарсы дайындық барысында 17 стационар арналған. Онда 200-ден астам орындық керует бар. Бүгінде оның 6%-ында науқастар жатыр. Қалада 245 дәріхана бар. Стационарлар қажетті құрал жабдықтармен қамтылып, дәріханаларда да дәрілік препараттар толық жеткізілді. Қарағанда қажетті санитарлық деңгейді ұстап тұру үшін кіреберістер үнемі дезинфекциялап отырады. Бүгінгі күнге дейін 1300-ден астам нысан өңделді. Полициямен бірге жүйелі түрде өткізілетін рейдтік шаралар ерекше назар аударуға лайық. Мобильді топтар күн сайын шағын және орта бизнестегі санитарлық режимнің бұзылуын анықтап жатыр. Қалада 22 мобильді тексеру тобы күндіз және түнде де рейд жүргізеді. Желтоқсан айында 412 нысан тексеріліп, 27-сіне айыппұл салынды. Жалпы 7009 нысан тексерілді. Сонымен қатар қоғамдық көліктердегі жолаушылардың тығыздығы ерекше алаңдатады. Қарбалас уақытта әлеуметтік қашықтықты сақтау физикалық тұрғыдан мүмкін емес. Сонымен қатар барлық жолаушылар қорғаныс маскаларын қолданбайды. Бұл сұрақ бірнеше рет көтерілген, бірақ түбегейлі ештеңе өзгерген жоқ. Мамандар үй жағдайында карантиннен сақтану жайында айтып берді. Үй жайларында карантинге қалдыру үшін ең бірінші үйдің жаңағы науқасқа бөлек бөлме болу керек. Және де үйдің ішіндегі отбасылық мүшелерде осы үй карантин сақтау ережесін тығыз сақтау керек. Бұл маска кию, ылғалды жинау жүргізу, желдету шаралары, өздерінің мұқият қолдарын сабынмен жуу, тағы осындай шараларды орындап отыру керек. Және де осы отбасында 60-тан асқан адамдар болмау керек, 5 жасқа толмаған балалар болмау керек, жүкті әйелдер болмау керек. Және де иммунитет әлсіз, көбінесе мына созылмалы ауруы бар, мына өкпенің, жүректің, бүйректің созылмалы аурулары бар адамдар осы отбасында болмау керек. Сол жағдайда үй карантинде қалдыруға болады. Жаңа жылда келе жатыр. Кез келген жаппай мерекелік іс-шараларды өткізуге тыйым салу туралы бірнеше рет жарияланған болатын. Соған қарамастан қала әкімі тағы да қарағандылықтарға карантиндік шараларды бұзбау жайында ескертіп өтті. Жаңабек Нар, Данил Тарасов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық дәрігерлер коронавирусқа қарсы вакцинацияға жаппай дайындалу үстінде. Енді екпе егу ақпан айында басталады. Бүгінде фельдшерлер мен мейірбикелер облыстық жоғары мейірбике колледжінде біліктілікті арттыру курстарынан өтіп жатыр. Облыстық денсаулық сақтау басқармасы вакцинация бөлмелерінде медицина қызметкерлеріне арналған біліктілікті арттыру курстарын ұйымдастырады. Бір топ бір аптада 54 сағат өткізеді. Оқу базасы ретінде аймақтық жоғары мейірбикелік колледж таңдалды. Курс тыңдаушыларына вакциналардың кері әсерлері бойынша егжей-тегжейлі толығымен түсіндіріледі. Практика кезінде біз вакцинаның егу жолдарын, оны құрылысын және қалай оны транспортация ететінін білетін боламыз. Және вакцина туралы жалпы мағлұматты білеміз. Өйткені ол енді-енді ашылып жатқан, зерттеліп жатқан, зерттелген вакцина болғандықтан оны қазір біз
іске алу үшін ол туралы біліп алғанымыз жөн деп ойлаймын. Сол себепті біз практикада соны үйренеміз. Барлық курс бірнеше бөлімнен тұрады. Бұл курса денсаулық сақтау ережелерін түсіндіру, қолда бар вакциналардың шолуын және қолданылатын вакцинаның егжей-тегжейлі талдауын қамтиды. Практикалық бөлімге ерекше назар аударылмақ. Медицина қызметкерлерінің барлығы тәжірибелі. Алғашқы медициналық көмек көрсету практикалық жаттығуларында вакцинацияның аллергиялық реакциясы да ескеріліп оқытылады. Курстың соңында әр қатысушы емтихан тапсырады. Тізім бойынша 300-ден астам ергерді, облыс бойынша біз топтарға бөлдік, 20 топ шықты, бізде 20-ден астам топтар шықты. Осы топтардың бәрін, осы колледждің ішінде сабақ өткіземіз. Одан басқа тағы да біздің жоспарлап отырғанымыз, Жезқазған, тағы да осылай Жанарқа ауданы сияқты алыс аудандарға сол жаққа барып, сол жақта сабақ өткізеді біздің мұғалімдер. Оқу курстары қаңтардың соңына дейін жалғасады. Ақпан айында Қазақстанда коронавирусқа қарсы вакцинация басталады. Бірінші кезең халықтың инфекция қаупі жоғары топтарын, оның ішінде дәрігерлерді, мұғалімдерді, құқық қорғау органдарының қызметкерлерін қамтиды. Айта кету керек, пилоттық жоба ретінде Ресейде жасалған Спутник V вакцинасы қолданылады. Өндіріс Қарағанды фармацевтикалық кешен негізінде жасалып жатыр. Жаңабек Нар, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңа жыл мерекесі де жақындап келеді. Осы кезде от шашулар секілді пиротехникалық заттарды дұрыс пайдаланбау салдарынан және олардың сапасыздығынан өрт шығып, адамдар жарақат алып жататыны жасырын емес. Мұндай жағдайлардың алдын алу үшін төтенше жағдайлар басқармасының мамандары жергілікті полиция қызметкерлерімен бірлесіп, пиротехника жедел профилактикалық іс-шарасын өткізуде. Проводим в рамках акции «Безопасный Новый год» по разъяснению правил использования пиротехнических изделий. То есть, ну, как вы знаете, у вас все продукты сертифицированы, правильно? Сертифицированы. Да. Төтенше жағдайлар басқармасымен тәртіп сақшылары бірлесе отырып, адам көп шоғырланатын жерлерде отты бұйымдарды қалай дұрыс пайдалану керектігін түсіндіріп, арнайы ереже жазылған жадынама таратты. Жаңа жыл мерекесі қарсаңында түрлі пиротехникалық құралға сұраныс артатыны белгілі. Орнымен қолданбаса бұл бұйымдардың қауіпті екенін ұмытпаған абзал. Мамандар пиротехникаларды қолданарда қауіпсіздік ережесін сақтауды ескертеді. Қауіпсіздік жаңа жылы акцияларының негізгі шаралары бұл қала тұрғындарына пиротехникалық бұйымдарды пайдалану және сақтау туралы қауіпсіз ережелерін сақтау туралы түсіндірме жұмыстарын жүргізу. Және де бұл бұйымдарды қолдану үшін жақын маңда электр жүйесі және отты жерден қашықтықта болу керек. Бұны пайдалану кезінде қауіпсіздік ережелерін сақтау керек. Рейдтің басты мақсаты жаңа жыл мерекесі кезінде қоғамды қауіпсіздікті қамтамасыз ету, сондай-ақ тұрғындарды оқыс оқиғадан сақтау болып табылады. Полиция қызметкерлері отты бұйымдарды рұқсатсыз сатқандарға әкімшілік жаза қолданатын ескертеді. Сонымен қатар айыппұл мөлшері жоғары, дейді мамандар. Пиротехникалық бұйымдарды сату кезінде қандай да бір тәртіп бұзылған жағдайда Қазақстан Республикасының 483 бабына сәйкес жауапкершілікке тартылады. Сол сияқты Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық кодексіне сәйкес 496 бабында көрсетілген жағдайда тәртіп бұзылған жағдайда оған 25 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салынатыны туралы сіздерді ескертеміз. Шаһарымыздың тәртіп сақшылары мен құтқарушылары қала тұрғындарын өз өміріне қауіп төндірмей, пиротехникаларды сертификаты бар арнайы дүкендерден сатып алуға шақырады. Ал рейдтік шара 7 қаңтарға дейін жалғасын табады. Әжірқын Сейсен, Данил Тарасов, Дастан Шанин, 1 Қарағанды телеарнасы. Медицина қызметкерлерімен қатар әскери дәрігерлерде пандемиямен күресте алдыңғы қатардан табылды. Олардың басты міндеті әскери бөлімшелерде коронавирустың таралуын болдырмау. Қатаң санитарлық ережелер, сондай-ақ тұрақты медициналық тексерулер, заманауи диагностикалық жабдықтар қауіпті індетті жұқтырмауға мүмкіндік береді. Әскери қызметкерлерді медициналық қарап тексеру, дертті анықтауға және олардың алдын алуға сонымен қатар дер кезінде медициналық көмек көрсетуге мүмкіндік береді.
Әскери лазарет заманауи жабдықтармен жабдықталған. Орталық, рентген, ультрадыбыстық және зертханалық диагностикалық зерттеу жүргізуге қауқарлы. Лазарет емханасына профилактикалық тексеруден өту үшін Қарағанды гарнизонның әскери бөлімдерінің барлық әскери қызметкерлері жіберледі. Қазіргі уақытта әскерилердің шамамен 90% профилактикалық медициналық тексеруден өтті. Егерде дерт анықталған жағдайда әскери қызметкерлер жоспарлы тәртіппен стационарлық емделуге жіберледі. Айта кетейік, қазақстандық әскери дәрігерлер коронавируспен күресте алдыңғы шептен табыла білді. Барлық әскери медициналық ұйымдарда арнайы алгоритм жасалған. Еске сала кетейік, жаз мезгілінде қарағандылық әскери ақ халаттылар облыстық клиникалық аурухана базасына жұмысқа тартылған болатын. Қазіргі уақытта қарулы күштердің барлық гарнизонда ПТР зертхана жұмыс істейді. Айдар Амангелді, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қазақстанда келер жылдың 10-шы қаңтарында парламент мәжілісімен барлық деңгейдегі мәслихат депутаттарының сайлау өтеді. Қарағанды облысының тұрғындары өзін сайлаушылар тізімнен сайлау09.kz сайтынан тексере алады. Сайт нұсқасы нашар көретіндерге де тиімді. Егер өзіңізді сайлаушылар тізімнен интернет желісі арқылы тексеруге мүмкіндік болмаса, сенім 109 бірыңғай үйлестіру орталығына қоңырау шала аласыз. Операторға жеке сәйкестендіру нөмірі немесе жеке куәлік нөмірінізді айтуыңыз керек. Мұнда сізге сайлау учаскісі қай жерде орналасқандығы туралы кеңес беріледі. Орталық сайлау комиссиясы Қазақстан халқын азаматтық ұстанымын көрсетуге және алдағы сайлауға жауапты қатысуға шақырады. Естеріңізге сала кетейік, дауыс беру 18 жасқа толған азаматтардың да құқығы бар. Бүгінгі күнге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер қандай да бір қызықты ақпаратпен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефоны бойынша хабарласуларыңызға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Ал мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздескенше.